Сәлем, достар! Біз бүгін момасай тағамын жасайтын боламыз. Өте дәмді тамақ және оңай міндет түрде жасап көріңіздер. Ингредиент көлемін видеоның астына жазып өтетін боламын. Ең алдымен 500 грамм ұнға 15 грамм дрожь қосатын боламыз. Дәміне қарай тұз қосасыздар. Солай жылы сумен нан ашытатын боламыз. Кейіннен нанымызды орап, жылы жерге 1-1,5 сағатқа, яғни ашығанға дейін қойып қоятын боласыздар. Оға дейін бұрыш турайтын боламыз салмамызды. Картошка тураймыз, соломка қылып, қатты майдалап жібермеңіздер. Бұрыш тураймыз. Речкамызды майда, яғни жұқа соломка тураймыз. Және де суға салып қоятын боламыз. Тұзды дәмі кету үшін артынан пияз тураймыз, чеснок тураймыз. Және бисай турайтын боласыздар. Төрт бұрышты қылып. Кейіннен етімізді турап, бір ыдысқа салып, соевый соус қойып, жарты сағатқа қойып қоятын боласыздар. Жарты сағаттан кейін қызып тұрған қазанымызға етімізді қуырып алатын боламыз. Артынан пияз қуырамыз суы тартылғанша. Барлығын 5-6 минуттан қатты отта қуыратын боласыздар. Речкамызды саламыз. Картошкамызды саламыз. Дәміне қарай тұзын, бұрышын саласыздар. Паприка салыңыздар. Бисайымызды саламыз. Және де үлкен қасықпен толтырмай жарты қасық томат салып араластырып алатын боламыз. 5-6 минуттай. Және де 1,5 жаннан су құйып, көп құймайсыздар, 1,5 жаннан құйып, бетін жауып қоятын боласыздар. Яғни картошкасы піскенге дейін 40 минуттай пісті менікі. 40 минуттан кейін бұрышымызды салып, тағы да бір 10-15 минуттай, 10 минуттай қайнатасыздар. Біздің бұрыштарымыз қатты жұмсарып кетпеуі керек. Артынан газымызды өшіріп, селдерейіп, сеуіп, қойып қоятын боласыздар. Нанымыз ашығаннан кейін осылай домалақ формада мантаваркамызды майлап, 35-40 минутта нанымызды пісіріп аламыз. Тағамымыз дайын. Ас болсын, міндетті түрде жасап көріңіздер. Каналға тіркеліп, лайк басып өтіңіздер.